Отан өткенімізді танып, бағалай білу, ең әуелі өзімізді қадірлей білу. Ахмет Байтұрсынұлы. Жігіт қадірі өнерімен өлшенер. Мұхтар Әуезов. Арпалыспен келмесе, шынайы азаттық бола ма? Оңайлықпен келсе, оның қадірі бола ма? Қадірі жоқ нәрсе қолда ұзақ тұра ма? Нұрсұлтан Назарбаев. Отаныңнан қанша шақырым ұзақтасаң, сонша шақырым рухани жақындай түсесің. Қадыр Мырза Әли. Дөрекі болу өз басының қадір қасиеті туралы ұмыту деген сөз. Николай Чернышевский. Тәуекелі тұратындардың ғана қолы жетпесе тәуелсіздік бола ма? Азаппен, арпалыспен келмесе азаттық бола ма? Оңайлықпен келсе оның қадірі бола ма? Қадірі жоқ нәрсе қолда ұзақ тұра ма? Нұрсұлтан Назарбаев. Ең алдымен өз қадіріңді жоғалтпа. Пифагор. Жаман еркек жар қадірін білмес, жайсыз әйел ер қадірін білмес, жалқау адам тер қадірін білмес, жетесіз жігіт ел қадірін білмес. Майқы би. Кім өмірді қадірлей білмесе, ол оған тұрмайды. Леонардо да Винчи. Әділ биі болмаса, бірлігі кеткен ел ғаріп. Қадірін елі білмесе, қайратты туған ер ғаріп. Би шешендер. Көшіп қонып көрмеген жер қадірін не білсін? Көшсе қона білмеген, қонса көше білмеген, ақылыңа көнбеген жұрт қадірін не білсін? Асан Қайғы. Берілі таудан аспаған, бедеуге қамшы баспаған, алысқа сапар шекпеген ат қадірін білмейді. Жақсы тамақ ішпеген, жайлы орынға түспеген жат қадірін білмейді. Қыста соғым соймаған, қозы етіне тоймаған ас қадірін білмейді. Би шешендер. Басқаға жүк болған адам айналасындағыларға төмен адам болып көрінеді және қадірі де қалмайды. Мауарди. Адамдарды таныған сайын өзімнің итімді қатты қадірлеймін. Сократ. Қадіріңді кетірме, ол сенің таптырмас байлығың. Саиф Сараи. Адамның өзінің ақшасынан, үй жайынан, қора қонысынан айырылуы аянышты емес. Оның бәрі адамға тиесілі емес. Ал адам өзінің шын меншігі, өзінің адамдық қадір қасиетін жоғалтса, ол енді аянышты-ақ. Эпиктет. Қорғанды шаһар қадірін қазақ білмес сарт білер. Ер жігіттің қадірін ағайын білмес жат білер. Бұқар жырау. Ата-ана қадірін білмеген халық қадірін біле алмас. Халық қадірін білмеген ата-ана қадірін біле алмас. Ғабиден Мұстафин.